Аймак башчысы таң мен ерте өз сайлау учаскесине барып таңдауын жасады. Нөмірі 550-нче сайлау учаскесінде 3000-ға жуық адам тіркелген. Мұнда дауыс беру науқаны қызу жүріп жатыр. Арнайы мерекелік жәрмеңке де ұйымдастырылды. Геолог мәдениет үйінде орналасқан сайлау учаскесі таңғы сағат 7-де жұмысын бастап кетті. Мұнда 2894 адам тіркелген. Бір сағаттың өзінде 100-ден астам адам таңдауын жасап үлгерді. Барлығы 11 комиссия мүшесі жұмыс істеп отыр. Дауыс берушілерді 6 байқаушы бақылайды. Адамдардың көңіл-күйі көтеріңкі. Мен ойлаймын, 100% дауыс береді деп. Себебі бұларда Есет Батыр ауданы тұрғындары. Birinci, dördüncü, birinci mikroyönünün tırgındarı. 7'de, 7'de, 6'da gelgen adımlarına ses sipatlarını verdik, ülken kariyağa verdik. Mene kazır jana 18'ge tolgan bizlerde 8 bala birinci dağıs verip atkan. Sonun içinde mene 2'ye gelip, tanerden gelip dağıs verdi. Olarga da ses sipatlarımızı tabısladık. Üyge, perinosunu üyge bıratın 6 adam, sonun içinde 3'ye indivalid. Ralpa olarga endi saat 12'de. Талап бойынша бастаймыз. Облыс әкімі Ералы Тоғжанов та ерте келіп өз таңдауын жасады. Тарихи күні әр азаматтың ел ертеңі үшін дауыс беру маңызды деп санайды. Маңызды күн еліміздің болашағы анықталып жатқан күн деп айтсақ та артық емес, соған байланысты шығар. Бүкіл осы облысымыздың тұрғындары бір азаматтай бүгін осындай сайлау учаскелерін толықтай келіп жатыр. Бүкіл Ақтөбе қаласы ғана емес, бүкіл аудандардың бәрінде сол уақытында жұмыстарын бәрін бастап кетті. Бүкіл елге, Қазақстанға сәттілік тілеймін, жақсылық тілейміз. Сайлауға алғаш қатысып тұрған екі ақтөбелікке сыйлығын табыстады. Айта өтсек, мұнда келушілерге арналып жәрмеңке де ұйымдастырылды. Сыртта жергілікті шаруалар көкөніс саудаласа, іште ет, азық-түлік сатылды. Оның өзге қолөнер бұйымдары да назарға ұсынылды. Жансая Абдукарым, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.